Ассалаумағалейкум достар, сіздермен Мәди. Достар, бүгінгі видеода біз керемет видеолардың бірі, яғни бүгін Free Fire'дан тағы да баг шығаратын боламыз. Бұл видео басталмас бұрын подписаться кнопкасын басып, видеоға сигнал лайк бассаңыздар болады. Подписаться кнопкасын бассаңыздар, сіздерге қоңырауша шығады. Қоңыраушаны бассаңыздар, менен шығарылған видеоны ең бірінші болып тамашалай аларсыздар. Ендеше видеоға кеттік. Достар, біздің бірінші багымыз осындай жерде орналасқан, яғни аты жоқ жерде орналасқан. Міне осындай типа по идее пойыз күтетін жер болу керек. Және осының қасына келіп осылай жүгіріп тұрамыз. Осылай жүгіріп тұрғаннан кейін интернет желісін айырамыз. 999 ұстаған кезде алға қарата жүгіре береміз. Көп жүгіріп болғаннан кейін интернет желісін қайтадан қосамыз. Бірақ жүгіруді тоқтатпаймыз. Өйткені бұл интернет желісі қосылғанға дейін жұмыс істеу керек. Міне көп жер жүгірдік және әзір Wi-Fi енді ұстады. Міне достар, қараңыздар, біз ненің ішіне кірдік. Міне біздің бірінші багымыз. Сыртқа да атуға болады. Так, мына жерде мотоцикл тұр екен. Міне қараңыздар, мотоциклді де ата аламыз. Міне достар, міне достар, осылай атуға болады. Және граната, міне сыртқа да шығып атылды. Қараңыздар, ендігі достар, біз екінші багты істеу үшін осындай фабриканың қасына келеміз және осындай турбалардың қасына, осындай покрышкалардың арқасында, яғни дөңгелектердің арқасында келеміз. Так, сосын осындай үлкен дөңгелекшенің ішіне жатамыз. Так, жатқаннан кейін интернет желісін тағы да өшіреміз. Интернет желісі 999 тұтқанға дейін осылай күтіп, дәл жаңағыдай тіп-тіке жүгіреміз. Бимасакиге жақындаған кезде интернет желісін қайтадан қосатын боламыз. Интернет желісі 999-дан түскен сәтте бұл баг орындалады деген үміттеміз. Әлі де интернет жасамай жатыр. Енді жасады. Так, достар, енді күтіп отырық. Мә, кірдік. Бірақ достар, біз АФК болып қалдық. Енді бұл баг шықпай қалды, ренжімеңіздер. Достар, ендігі біздің видеомыз соңына жетті. Енді барынша тырыстым. Енді менің де еңбегімді бағалап кетіңіздер, өйткені лайк мен үшін маңызды. Бұл видеоға көптеген еңбек кетті, яғни Wi-Fi қатып қалды немесе ойыннан шығарып жіберіп, осылай болды. Ой, тек екі баг па дейтіндерге мен барынша тырыстым. Енді барлығы еңбекпен, енді бағаларсыздар деген ойдамын. Енді келесі видеода жүздескенше, сіздермен болған Мәди, сау.